психология жағына көңіл бөлгенде дұрыс шығар. Сабырлықпен қабылдап, өзіңді, жағдайыңды қазір не істеу керек, қандай кеңестер айтады, соны дұрыс тыңдап, дұрыс шешім қабылдап, сабырлықпен қабылдаған дұрыс. Оның мәні өте жоғары. Себебі кейбір жағдайда ауру жоқ жерден адам өзі қорққаннан өзін сондай тығырыққа тіреп, тіпті жоқ жерден өзіне ауру табуы да мүмкін. Сондықтан бұл вирустың қауіпті екені рас, сақтық шараларын қолданған дұрыс. Енді иммунитетке келетін болсақ, иммунитетіміз мықты болу үшін біз психологиямыз дұрыс, сабырлы болуымыз керек біріншіден. Екіншіден, жеген тағамдарымыз таза болу керек, табиғи болу керек. Содан кейін таза ауа, таза су, одан кейін әрине витаминдер. Бұның ішінде ерекше көңіл бөлетін витамин, С витамин, аскорбин қышқылы дейміз қой. Бұл жеке өзі қызмет көрсетпейді, әрине витаминдер болсын, микроэлементтер болсын, олар бірлігі жұптасып әсер етеді. Сондықтан комплексіне витаминдерді ішкен дұрыс.